Сәлем, достар, сен бірге мен Нұрлан Қаламов. Бүгін, достар, видеоны атауын көріп тұрғаныздай, бізде бүгін арнамызда кішкене басқаша видео болмақшы. Бүгін біз ешқандай ойында ойнамаймыз, ешқандай видеоны да қарамайтын боламыз. Бүгін, достар, біз 91 тобы туралы айтатын боламыз. Яғни, мен 91 туралы өзімнің пікіріммен сіздермен бөлісетін боламын. Егер, достар, сіздерге осындай видеолар мен арнамда ұнамаса, онда бұл видеоны қарамай, келесі видеоны күтіңіздер. 91 тобы туралы көпшілігіңіз білетін шығарсыздар. Білмесеңіздер, ал білмейсіздер. Мен ал Қазақстанда шынымен де тұрасыздар ма деген сұрақты тек қоя аламын. Себебі бұл группаны Қазақстанда көпшілігі біледі және сол білетін адамдар 3 топқа бөлінеді. Бірінші топ адамдары бұл 91-ды қолдайтын адамдар, 91-ды ұнататын адамдар, 91-ның музыкасын тыңдайтын адамдар. Екінші топ адамдары бұл 91-ды жеп көретін адамдар. Бұлардың көпшілігі әрине ер балалар. Өткен 91 тобы өзінің имиджімен көптеген эксперименттер жасайды, яғни шашын бояйды және де киінген киімдері де өзгеше. Міне сол үшін. Ал үшінші топ адамдары 91-ға жақсыда емес, жаманда емес көзқараста. Орысша нейтральный деп айтуға болады. Яғни оларға мүлдем бәрібір. Боже мой, да всем насрать! Мені осы үш топтың қайсысында деп сұрап жатқан шығарсыздар. Окей, жауап берейін. Мен дейтін бірінші топ адамдарына жатамын. Яғни мен 91-ды қолдаймын және олардың музыкасын тыңдағанды ұнатамын. Қазір маған осы видеоны қарап жатқан екінші топ адамдары 40 дизлайктарын басып жатқан шығарсыздар. Бірақ менің екінші топ адамдарына біраз айтар сөзім бар. Қазір мен сіздерге 91-ды жақсы жағынан көрсетуге тырысамын. Бәлкім сіздердің кейбіреулеріңіз ойланып, пікірін өзгертіп, бірінші топ адамдарына қосылар. Сонымен, не үшін мен 91-ды қолдаймын? Бірінші, бұл әрине әдемі және сапалы музыка үшін. Өтірік айтпай қояйын, достар, бірақ мен 91-ға дейін қазақша өлеңдер өте аз тыңдайтын болдым. Көбінесе ағылшынша тыңдадым. Білем, Қазақстанда өте көп жақсы әншілер бар екенін, бірақ маған әрдайым жаңа музыкалық дауыс, новое звучание жетіспеді. Кешіріңіздер, достар, маған бірақ қазақтың музыкасы көбінесе тойдың өлеңдері сияқты болды мен үшін. Ал бұндай музыканы мен көп тыңдай алмаймын. 91 келісімен қазақ музыкасы мен үшін бір жоғарғы сатыға шықты деп айта аламын. Екіншіден, 91-ның клиптеріне қарайтын болсаңдар, олар әрдайым өте сапалы түсіреді. Және клиптағы декорациялар, эффекттер бәрі де еуропалық стильге ұқсайды. Ал бұны мен Қазақстанда өте керемет прогресс деп есептеймін. Үшіншіден, бұл әрине олардың Қазақстанның шоу-бизнесін көтеріп жатқаны үшін қолдаймын. Егер де білмесеңіздер, 91-ның клиптері бірнеше миллион просмотр жинайды. Сол арқылы олар клиптерін тек Қазақстанда ғана емес, басқа да елдерде көреді. Мысалы, көретін комментария кіретін болсаңыз, сіздер анда Италиядан, Америкадан, Түркиядан және тағы да басқа елдердегі адамдардың жазған пікірлерін көре аласыздар. Көріп тұрғаныңыздай, достар, 91 тобы Қазақстанның шоу-бизнесі дамуына біршама үлесін қосты және де Қазақстанның музыкасын дамытуға зор үлесін қосты. Төртіншіден, мен оларды қолдаймын, олар өлеңдерін қазақша айтқан үшін. Қанша жерден осындай музыкамен орысша немесе ағылшынша айтып шет елдерде дамып кетуге болса да, олар нағыз қазақша айтуды таңдады. Мен ойымша, достар, осы үшін 91-ға респект беруге болады. Және бесіншіден, маған олардың стильдері ұнайды. Иә, бәлкім сіздерге бұл бүлтірлі көрінетін шығар. Шашты бояу және тағы да басқалары. Бірақ, достар, бұның бәрі нормально. Уақытымен онсыз да соған келеміз. Заман өзгеріп келе жатыр деп айтуға болады. Адамдарда жаңаша киінгісі келеді, ешкімге ұқсамайтын индивид болғысы келеді. Және де, мен ойымша, бұның бәрі дұрыс деп есептеймін. Негізінде айтатын болсақ, адамның шаш бояғанына, киінген киіміне адамдарға мейлі болу керек. Осы үшін 91-ды көптеген ер балалар жамандап жатады. Менің ойымша, достар, шаш, киім бұл ешқандай рөл атқармау керек. Ең бастысы бұл адамның жақсы болғаны емес пе? Артистердің жақсы сапалы музыка шығарғаны бұл емес пе? Сіздердің оның шаш бояғаны, киінген киімі бұл дейтін жалпы әркім адамның өзінің ісі. Сол үшін, достар, қазіргі заманда бұндай затты хейтеріп жамандап керек емес. Бұның бәрі нормаль деп есептеймін. Ал осымен мен аяқтаймын, достар. Мен өзімнің пікіріммен бөлістім. Егер сіздерге 91 ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар. Егер ұнамаса, лайктарыңызды басасыздар ма, дизлайктарыңызды басасыздар ма, өздерің білесіздер, короче. Және, достар, комментарий жазып кетіңіздер, осы үш топтың қайсысын жатасыздар. Мен бәрін қараймын, комментарийлардың бәрін шынымен де қараймын. Сіздермен бірге болған Нұрлан Қаламов. Ал осымен мен аяқтаймын. Және, достар, мен инстаграмға тіркеліп кетіңіздер, ссылкасын описанияда қалдырамын. Мен анда фотоларымды салып тұрамын, неше түрлі заттармен бөлісіп тұрамын. Ал осымен аяқтаймын. Ал сау болыңыздар, пока.